Осы Индонезиядан соң елбасы сапары Малайзияда жалғасады. Бүгінде бұл екі мемлекеттің өрлеп өркендеуінде ұқсастық көп. Арадағы алыс-берісін бағамдаған Малайзияның бұқаралық ақпарат құралдары осыған жіті көз жеткізіп отыр. Малайзиялық журналистер қазірде 20 жылдық тәжірибесі бар қазақ елінің өнегесін үлгі қылып мәлімет таратуды әдетке айналдырған. Қазақстан президентінің сапары қарсаңында ақпарат құралдарының біздің елге қызығушылығы артып отыр. Малайзиядан тілшіміз Қанат Әуесбай. The blue represents the sky. Көк байрақтан көз алмаған журналист Малайзиядағы ұлттық ақпарат агенттігінің бас редакторы. Қазақ президенті Малайзияға сапарлайды дегесін, еліміз туралы көбірек құлағдар болуға бекініпті. Мемлекетті жіті тану үшін алдымен мемлекеттік рәмізді зерделеген бет осы. Айтуынша азғана жылдар белесінде аяғына нық тұрған қазақ елін Малайзиямен көп құндылық ортақтастырады. Жетістік. Малайзия 1957 жылы тәуелсіздігін алған соң небәрі араға 50 жыл салып, әлемдегі индустриалды дамыған мұсылман мемлекетіне айналды. Бұл сара жолдың сүрлеуімен Қазақстанда келе жатқанын байқаймыз. Кезінде өндірісі өркен жайған елге айналуды көздеген амбициялық бағыт өміршеңдігін көрсетті. Қазақстанда дәл солай. Білуімше, индустриалды инновациялы бағытқа бет алған елдеріңіздің саясаты сәтті жүзеге аса бастады. Президент Қазақстан Нұрсұлтан Назарбаев дейджанкі мүнгінжуңи Малайзия. Қазақстан президентінің Малайзияға сапарына мұндағы Бернама телеарнасы да зор мән беріп отыр. Қарыстап емес, қарыштап дамуының құрметіне Азия жолбарысы атанған Малайзияны қазір Қазақстанда өкшелеп өркен жайып келеді. Сонысы үшін ғаламдық қауымдастықта Еуразия барысы да атанды дейді телеарна қызметкері Мұхаммед Насер Юсуф Шынайы баға. Малайзияның кереметімен Қазақстанның табысын бөле жара қарастыра алмаймын. Дамудың даңғыл жолын төтенше тез тапқан мемлекеттердің феномені некен саяқ дередім. Сол некен саяқтың арасында Қазақстанның аты ерекше аталады. Мен мұны қалтқысыз айтар едім. Ендеше Малайзияның ақпарат құралдары Қазақстан феноменіне қанша көп көңіл бөлсе де артық етпейді. Біз келешекте Қазақстанда меншікті тілші ұстасақ деген ойымыз да жоқ емес. Бернама Малайзиядағы аса ірі бұқаралық ақпарат құралы. Азия және тынық мұхиты елдерінің ақпарат агенттіктері ұйымының мүшесі қазір әлемнің алпауыт мемлекеттерінен хабар таратады. Вашингтон, Лондон, Мельбурн, Токио мен Делиден де жылдан мағлұмат алғызады. Телеарнадан бөлек Бернама радиосы бар аса ірі медиа құрылым. Әуесбайдың қанаты Мұрат Сүйіншібайұлы, ұлттық арна Малайзиядан.